Ассалаумағалейкум, талғамы таудан биік телекөрермендер. Эфирде рухани жаңғыру ұлт болашағы бағдарламасы. Біздің бағдарламамыздың кезекті санында қазақ тілінің латын әліпбиіне көшу мәселесін қарастыратын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Әлемнің бірде бір мемлекеті өзінің әліпбиіне енгізуде мұнша барлық халықпен ақылдасқан жоқ біз сияқты. Талқылауға барлық өңірлер қоғамның барлық топ өкілдері қатынасты. Президент әкімшілігіне 300-ден астам үндеу мен ұсыныстар келіп түсті елден. Ақпарат құралдарының басқа екі аптаның сөзінде 2000-нан астам материалдар шықты осы жөнінде. Әлеуметтік желілерде 1000-ға жуық тақырыптың жазба жарияланды. Бір ауыздан халық қолдайтынын көрсетті. Елбасымыз 2006 жылы Қазақстан халқының ассамблеясының кезекті отырысында бұл мәселені талқылауға ұсынды. Жалпы бұл күннен бастап халық арасында әртүрлі шаралар өткізілді, кеңестер өткізілді. Одан кейін 2012 жылы елбасымыздың өзінің жариялаған Қазақстан 2050 стратегиясында да елбасы оған көңіл бөліп, бұл мәселені мұқият қарауды тапсырған болатын мемлекеттік органдар. Сондықтан енді 2017 жылы елбасымыздың жарқа шыққан рухани жаңғыру бағдарламасында бұл мәселе толықтай ашылды. Тарихқа кішкене көз жүгіртсек, шында керемет үлкен мәселе. Әсіресе бұның ең маңыздылығы, тереңдігі, тіпті саяси маңыздылығы мынау түркі тілдес халықтар үшін, кеңес одағына кіретін солар үшін өте маңызы зор деп есептеймін. Өйткені түркі тілдес өзіміздің бауырлас халықтар, Өзбекстан, Әзірбайжан, Түркменстан, Қазақстан, сол бәріміз сонау 25-26 жылдарға дейін кәдімгі араб графикасын пайдаланып келдік қой. Қазақстанның латын әліпбиіне көшу мәселесі бірқатар кезеңдерден өткен болатын. 2007 жылы бұл мәселе нақты қолға алынды. Әуел баста ғалымдардың ұсынысымен 20 шақты латын әліпбиінің нұсқалары дайындалып, қоғам талқылауына, тіл мамандары мен сарапшылардың назарына ұсынылды. Одан кейін бірқатар өзгерістер болды. Қазір латын әліпбиінің нұсқасы бекітілген. Бүгінгі таңда қоғам белсенділері мен ғалымдардың латын әліпбиі жөнінде жобалар ұсынылып отыр. Енді осы мәселеге оның мақсатына келетін болсақ, бұл әрине ең алдымен біздің қазақ тілімізді дамытуға, жаңа осы ақпараттық кеңістікке өту мақсаты болып тұр. Біздің жастарымызда ағылшын тілін немесе басқа да шет тілдерді, жаңа компьютерлік технологияларды немесе жалпы осы Қазақстанды дүниежүзіне танытуға тағы да бір мүмкіншілік береді деп ойлаймын. Қазақстан әлемдік өркениет көшінен қалмау үшін әрине оның мәдени, рухани негіздерді алға қарай әлемдік үрдістерден шет қалмау керек. Мен осы тұрғыдан келген кезде біздің қазақ жазуының өзі бұған дейін төрт рет жаңағы өзгерген ғой. Төрт рет мынау осы араб жазуынан бастап мынау латын графикасында біз бір кезде тарихта қарап отыратын болсақ бастан кешірген екенбіз. Бұл біздің екінші көшуіміз ғой. Әрине енді мынау түркі республикаларының біраз көшіп кетті. Ештен де кеш жақсы дейді ғой. Мәселе біздің оның көшуде емес. Мәселе бұның біздің кәдімгі төл жазуымыз ретінде. Біздің мынау сауаттылығымыздың негізі. Біздің руханияттық жаңа дүниеміздің негізі ретінде бұл кәдімгідей қазақ жазуы болып орнығуы керек. Міне осы мәселе тұрғысында біз бір жағынан мынау әлем халықтарының, енді әлемдік мемлекет, әлем елдерінің деймін 80% мынау осы латын жазуын қолданып отырғандықтан латын таңбасын, графикасын. Біздің осы үрдістен қалмағанымыз дұрыс бұл бір жағынан. Екінші жағынан мынау түркі қоғамдастығы, түркі қауымы, түркі тілдес мемлекеттер әлемдегі, бұлардың көпшілігі мына жаңа латын жазуында, латын таңбасында. Сондықтан біз түркілік бірлік бір жағынан, енді әлемдік интеграция дейміз, әлемдік өркениет дейміз. Мынау компьютеризация заманында, ақпараттық біліктілік заманында мына латын жазуына Қазақстанның, мен қазақ жазуының Қазақстандағы мына мемлекеттік тіл болған қазақ тілінің, қазақ алфавитінің осы латын таңбасына көшкені бұл бізді әлемдік қауымдастықтан шет қалдырмайды, қайта сол өркениет көшінен қалмай алға қарай басуымызға қадам жасау
ретінде қабылдауымыз керек 10 қадам деп. Мысалы, біздің қазіргі 7,5 миллиард адам әлемде тұрады. Оның 48% біздің латын қарпын пайдаланады екен. Және осы халықтардың саны жыл сайын 10 миллион адамға көбейеді екен. Тағы да бір ақпарат, кириллица қарпын пайдаланып отырған тек қана 7 мемлекет бар екен, және ол тек қана әлем халықтарының 3% ғана құрайды екен. Тағы да бір нәрсе ескерілетін біздің мынау ғылыми жаңалықтар. Біздің қазіргі ғалымдардың айтып жатқаны, жалпы дүниежүзінде ғылыми жаңалықтардың 77% латын қарпінен жазатын елдерде шығады екен. Экономика жағынан да тағы да бір сондай жақсы әсері бар деп ойлаймын. Мысалы, біздің қазір европалық сапа стандарттары, олар дүниежүзілік сапа стандарттарына айналды. Және қазір қандай да елдің алпауыт фирмасы болсын, мысалы, Қытай, Жапония, Корея елдерінің қандай да үлкен брендтер болса, олар барлығы латын қарпымен жазылған. Неге осылай десеңіз, жалпы біздің жаңағын айтылған Европа стандарттары дүниежүзілік стандарт болғасын, барлық дүниежүзілік бәсекелестікте фирмалар бір деңгейге шығу үшін бір-бірімен әртүрлі халықтарға жету үшін бұл брендтік графикаға сүйеніп жасайды. Енді мынау қайта құру дейміз, онан жаңа үлкен мемлекеттің, империяның жаңырақ ортасына түсті кеңес одағы деген. Әр 15 одақтас республика өз алдына отау тікті. Сонан кейін іле шала жаңағы халықтың сана сезімі оянып, сол жаңағы республикалардың түркі тілдес биліктері сол қайтадан латынға көшу туралы шешім қабылдады. Оның ішінде 93 жылы Өзбекстан көшті бірінші, онан кейін қателеспесем 2001 жылы қойдым, Әзербайжан көшті, оның арасында түркмен көшті. Енді біз әрине асықпауға тырыстық. Бұл арада елбасының тұңғыш президентіміздің кәдімгі принциптік өзінің айтқаны бар тұғын, ең алды экономиканы түзеуіміз керек, сонан кейін барып рухани дүниеге, саяси дүниеге, идеологияға көңіл аударармыз деген сияқты. Бұл енді тұжырымның өте дұрыс екенін өмірдің өзі дәлелдеді. Құдайға шүкір, қазір экономикамызды біршама түзегеннен кейін сол елбасы енді латын графикасына, сонағы өзіміздің қайнарымызға қайтадан көшетін, ауысатын уақыт келді деді ғой. Осы нақты уақытында белгіледі, сол 25 жылға дейін осы ғаламат ұлан қайыр жұмыстың бәрі атқарылып, сол қазақ мемлекеті латын графикасына көшу керек деді. Мемлекеттік тілді үйрету бұл үдеріс көпшілік үшін ашық және қолжетімді болғанда ғана жемісті болады. Ол мүмкіндікті Қазақстанда алғаш рет жасалынған тіл әлемі KZ порталынан табасыз. Жоба несімен тартымды? Әр блокта тілді дұрыс қолдануға жәрдемдесетін таңдаулы үлгілер жинақталған. Тілді үйретудің тиімді әдістері. Оның ішінде аудио және видео сабақтар, еліміздегі тіл орталықтарының жұмысын үйлестіру, өткір мәселелерді талқылау, аударма, сауатты жазу үлгісімен соңғы жаңалықтарды оқу алаңы да осы. Ең өзекті деп танылған тілдік сайттарға сілтемелер де бар. Сондай-ақ, қазақ терминдерінің аномастика мен орфографиясының толық қамтылған электрондық қоры да жұмыс жасайды. Қолданушыға тіл үйренуге қатысты кәсіби, ғылыми һәм әдістемелік көмек көрсетіледі. Тіл әлемі KZ. Порталдың іске қосылуы интернет кеңістіктегі тілдік контенттің көбеюіне, оны қолданушылар санының артып, мемлекеттік тілді қашықтан үйренушілер қатарының өсуіне оң ықпал етпек. Мысалы, Көкшетаудың қаланы алатын болсақ, біздің 400 көше бар. Соның 89-ы бүгінгі күні латын қарпімен атаулары жазылған. Біз барлық облыстық әкімдіктің ғимаратынан бастап, аудандық әкімдіктердің ғимараттарының аттауларын қазір латын қарпіне көшіріп жатырмыз. Ол да біздің мынау үлкен осындай жұмыстың бір
бөлігі. Рухани жаңғыру бағдарламасын іске асыру мақсатында ішкі саясат басқармасының жанындағы Ақмола облыстық оқу-әдістемелік орталығында бірқатар жұмыстар жүргізілді. Бұл жұмыстардың ең басты мақсаты латын графикасын насихаттау және мемлекеттік мекемелер мен азаматтық қызметшілерді оқыту барысында олардың сауаттылығын арттыру латын графикасы жөнінде. Ең басты жұмыстардың бірі бұл 2019 жылдың сәуір-мамыр айында өткізілген, яғни облыстық марафон. Марафонның тақырыбы «Рухани жаңғыру негізі мемлекеттік тіл» деп аталады. Бұл бағыт бойынша орталық оқытушылары екі бағытта жұмыс жасады. Бірінші бағыт, яғни латын әліпбиіне көшу тарихы, ал екінші бағыт латын графикасындағы қазақ тілінің емре ережелері тақырыбы. Латын әліпбиіне көшу кезінде қиындықтар барын сезініп келеміз. Тіл мамандары, ғалымдар, көптеген қоғам белсенділері бұның шешімін мұқият қадағалап, зерттеп жатыр. Енді мынау қазақ жазуы бұрын енді мынау жаңағы қазіргі енді қабылданған әліпбиіміз жобалық әліпби ғой. Бұл енді соңғысы бола ма деген кезде әрине бізде дау тудыратын бір 3-4 таңбаларымыз бар. Кейбір әріптерге мысалы М мен И-дің, У-дың мысалы таңбалануына қатысты қазақ ұлт зиялылары, Қазақстан қауымындағы Қазақстан халқының белгілі өкілдері, мұғалімдер, ұстаздар, басқа да қалың қауым міне осыны жаңағы өзгертуді қалап отыр. Яғни бұл өзі көкейде қонатын таңбалар болу керек. Сондықтан мына кейбір диграфтар, акуттардың өзі бізде көбейіп кеткен, солардың кішкене орнына келтіріп, сосын мынау жаңа айтып отырған диграфтар, екі таңбамен жаңағы бір дыбысты беру, яғни бұл бізге келмейді, диграф деген мәселе. Мұны осыны орнып тұрып алсақ, біздің енді мынау әліпби жаңағы латын әліпбиінің мына соңғы жобасы ретінде бекіткеніміз дұрыс. Біздің мынау латын жазуымыз, латын таңбамыз мына біздің көптеген жаңағы қазіргі программистерді айтып отыр ғой, бұл енді мынау кәдімгі ақпараттық технология дамыған заманда оның бұрынғы кирилл таңбасындағы араб таңбасында шыққан рухани дүниелерімізді ғылыми еңбектер мен көркем дүниелерімізді қазіргі біздің көшкелі отырған латын таңбасындағы жазуымызға көшіріп алу ол мынау ақпараттық технология заманында қиын емес екен, бұл өте оңай нәрсе екен. Рухани жаңғыру ұлт болашағы бағдарламасының кезекті санында біз қазақ тілінің латын әліпбиіне көшу мәселесін қарастырған болатынбыз. Латын әліпбиі қоғам болып талқыланып жатқандығының бір себебі бар. Ол 2000 жылдықтағы ұлт болашағының бағыт-бағдары. Себебі қазір қабылданып жатқан өзекті мәселелер өскелең ұрпақтың тікелей тағдырына байланысты. Сау, саламатта болыңыздар.